Сәлеметсіздер ме оқырмандарым, менің арнама қош келдіңіздер. Сіздермен Айзада. Бүгін біз сіздермен дәл осындай қатпарлы самса дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Ең алдымен сәл жылы суымызға тұзды саламыз, қантты саламыз, сәл ерігенше араластырамыз. Одан кейін 9% сірке суын құямыз, тағы да араластырамыз. Алдын ала еленген ұнның үстіне ерітіліп суыған сары майды құямыз, және де осы суымызды бірден құйып қамыр илейтін боламыз. Толық құрамына керек заттарды видеоның астында описание бөлімінде жазбаша түрде қалдыратын боламын. Қамырымыз біртекті, орташа жұмсақтықта болуы қажет. Жақсылап иленген қамырды пакетке салып, жарты сағатқа бөлме температурасында тындырамыз. Қамырымыз тынып тұрды, енді оны 1-2 бөлікке бөліп, екеуінде жұқалап жаямыз. Достар, мен бұл жерде жарты порция жасадым. Видеоның астында описание бөлімінде сіздерге толық бір порцияның рецептін қалдыратын боламын. Мен бұл жерде қамырды жаюға ыңғайлы болу үшін 2-ге бөлдім. Сіздер егерде үлкен қамырды, үстелдеріңіз үлкен болып жатса, онда бірден жая берсеңіздер болады, 2-ге бөлмей-ақ. Оны сүйіп отырып, кәдімгі қамыр жайғандай жақсылап жұп-жұқа етіп жаятын боламыз. Мінекей бірінші қамырды жайып болдым. Енді оған алдын ала ерітіліп, бөлме температурасына дейін суып тұрған сары майды жұқалап жайып шығатын боламын. Және осы сары майы сәл кепкенше, екінші қамырды жайғанша осылай тұратын болады. Мінекей екінші қамырда жұқалап жайылды. Енді бірінің үстіне бірін қабаттап, екінші қамырдың да бетінен жақсылап сары майды жағып шығатын боламыз. Май жағылған қамырларымызды шетінен бастап орама сияқты орап шығамыз. Одан кейін бұрап отырып, рулеттің формасын беріп, тағы да орап шығатын боламыз. Және осы қамырымызды пакетке қайтадан салып, тағы да жарты сағатқа тындырамыз. Енді осы тынған қамырымызды өздеріңіз қалаған көлемде болатындай бөлшектерге бөліміз, яғни қаншалықты үлкен жасағыңыз келсе, соншалықты үлкен етіп кесіп отырасыздар. Мінекей менде шамамен 15 бөлік шықты. Салмасы алдын ала дайындалған. Енді дәл видеода көрсетілгендей 4 бұрышты форма беріп түйетін боламыз. Салмасы менде асқабақ, пияз, картоп және тартылған ет. Сіздер қалауларыңызша жасасаңыздар болады. Барлығынан дәл осылай самсамызды түйіп алатын боламыз.
Мінекей самсамыздың барлығы жасалды. Противеньге тіземіз және де бетіне жұмыртқа жағып, күнжіт сеуіп, әсемдеп алдын ала қызып тұрған пеште әдемі қызарғанша пісіріп аламыз. Барлықтарыңызға ас болсын, міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Бұл өте жеңіл және де қатпарлы болып шығатын самсаның түрі. Достар, менің арнама әлі тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, видеоны лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Менің арнамның алға жылжуына өз үлестеріңізді қосуларыңызды сұраймын. Барлықтарыңызға ас болсын, келесі видеоға дейін сау болыңыздар.